Туған жер алтын бесігім облыстық фестивалінің кезекті шарасын кентаулықтар жалғады. Жексенбінің сәтінде олар Шымкент тұрғындарын қала тарихынан сыр шертетін арнайы қойылымдардың ән жырға толы концерттердің куәсі етті. Қызу дайындықтың нәтижесін көрген көрерменнің де көңілі бір серпілді. Қаратауға тәж болған Кентау күні қол жетімді әрі балғын өнімдерді шымқалалықтарға сұнған ауыл шаруашылық өнімдерін жәрменкесімен басталды. Таңатпай орталыққа келген шаруашылық иелері 16 шатыр тіккен. Көзге ерекше түскені қол жетімді бағада сатылған нан, ет, сүт және құс өнімдері. Жалпы бізде Кентау қарасты 52 гектар жер бар. Оның ішінде 4 гектарға жуық суармалы жерлеріміз бар. Мына бүгінгі жәрменкеге келген барлық өнімдерімізді сол жерлерде өндірген сол қарнақтың, Кентаудың тұрғылықты халықтарының еңбегімен өндірген өнімдері. Табан тіліп, тас қопарып, келді данам, кен тапқан. Ей, халайық, қараңдар! Бұл қара жерді жасыл желекке айналдырған кеншілер туралардың аулы қойылым. Фестивальдің ашылу салтанаты қаланың тарихына негізделіп, әрмен қарай өнерпаз балалардың Шымқалаға шашу концертімен жалғасын тапты. Жас таланттар білім алатын мектепке есімі берілген Сейдулла Байтереков, белгілі композитор Кентау қаласының тумасы. Рухына тағзым еткен ізбасарлары сазгердің ескерткішіне гүл шоқтарын қойып, өнегелі ғұмырын өлеңге өрген тұлғаны бір уақыт еске алды. Сейдулла Байтереков, Әшірбек Сығай, Асанәлі Әшімов туған Кентау қаласы әр азаматына лайық құрметін көрсететін осы күні байқатты. Кент аймақты шабытын арқау өткен Рахым Балабиев сынды ақынға орталық Отырар кітапханасынан оқу залы ашылып, әдеби сазды кешке ұласты. Сырлы саз, рухани әсер кентаулық актерлердің қойылымы мен жастардың әзілді кеші арқылы да жүрекке жетті. Алдымен белгілі драматург Сұлтанәлі Балғабаевтың «Бізде ғашық болғанбыз» спектаклі сахналанды. Кентау әкімінің жүлдесі үшін бірнеше аудан арасында жайдарман ойындары да жастардың көкейіндегіні дөп басты. Ал Кентау дегенде елесіне бірден түсетін өндіріс ұғымына қосалқы өрнек болған Рапсодия би ансамблі кенді аймақтың мәдениет мерейінің көтерілуіне салмақты үлестерін қосты. Қала саябақтарында спорттық жарыстар мен аудан жетістіктерін насихаттайтын көрме өткен бұл бір күн кентаулықтардың мерекесіне айналды. Әсіресе фестивальдің гала концертінде көптеген өнерпаздар жаңа туындыларын тұсауын кесіп, жаңа қадамға жол бастады. Қазір Кентау қаламыздың жағдайы жақсы. 2018 жылы біздің Кентау қаласында біздің қалалық бюджетті біз қала көшелерін асфальттауға, сонымен қатар көпқабатты пәтерлердің аулаларын, ойын алаңшаларын орнатуға біз жоспарлап жатырмыз. Елбасының болашаққа бағдар рухани жаңғыру мақаласы аясында жетістіктерін саралап, мәдениеті мен өнерін насихаттаған 10 шаймақ Кентау. Әлі бақсын айтын 4 аудан бар, ал жеңімпаздар қарашада анықталмақ. Айзат Бауыржанқызы, Батыр Оразбеков, Мұхан Мұратұлы, оңтүстік ақпарат.